Сәлемістер Аймақтың бастарнасының тікелей эфирінде жаңалықтар. Студияда Жазира Исаева, сурда аудармада Айгүл Жұмаш қызы. Парламенттік сайлауға 16 күн қалды. Осы ретте еліміздің түкпір-түкпірінде насихат жұмыстар жалғасуда. Талдықорғанда Қазақстан халық партия өкілдері сайлау алдындағы бағдарламасын халыққа таныстырды. Есіктен есікке деп аталады. Олар ел экономикасын көтеруден бөлек әлеуметтік мәселеге баса назар аударып отыр. Мәселен, жастар білімді ақысыз, яғни тегін алу қажет. Ал медицина қызметі қол жетімді әрі сапалы болу тиіс. Мұнан бөлек кәсіпкерлер мемлекетке төлейтін салығына өзгеріс қажет. Айтуларынша, ірі немесе шағын бизнес өкілдері бірдей көлемде салық төлейді. Тепе-теңдік орнату мақсатында заңды қайта қарау қажет. Жалпы бұл партияның әлеуметтік маңызды 10 нақты бағыты бар. Үгіт-насихат жұмысына 20 шақты адам жұмылдырылды. Карантиндік жағдайды ескерді, санитарлық талаптарды сақтады. Қала орталығымен үйді-үйді аралап, жадынама таратты. Қазақстан халық партиясының белсенді жастарымен бірге есіктен есікке дейінгі акциясын жүргізудеміз. Қала тұрғындарын жаңағы сайлау алды Қазақстан халық партиясының сайлау алды бағдарламасымен таныстырып, және қала тұрғындарын белсенділікке шақырамыз. Пандемия кезінде осы көп кемшіліктер ашылып қалды. Мына оқу жағынан, білім жағынан, медицина жағынан болсын, орта шағын бизнес жағынан болсын, қаншама өзіміздің қоғамдық қабылдауға бір наразылықтар түсті. Сондықтан сол адамдардың пікірі бойынша, сол сұраныстар бойынша, сол кемшіліктер бойынша біз бүгін үгіт-насихатымызды әрине сол елдің айтып жатқан пікірін қолдап, осы бағытта жұмыс жасаудамыз. Үлкен кездесулер ол аудандарда өтеді. Өйткені 26 үміткеріміз бар. Депутаттық орындарымыз осы біздің партиядан Алматы облысы бойынша. Сол аудандарға нақты түрде шығатын боламыз. Жаңа жыл балаларға қуаныш сыйлайды. Олардың асыға күтетін мейрамында қоғамдық келісім орталығының қызметкерлері мен меценаттар бірлесіп 120 балаға сыйлық таратты. Тәттілер Талдықорған маңындағы саяжайда тұратын көп балалы, аз қамтылған отбасы балаларына берілді. Тосын сыйды жаңа жылдың бас кейіпкері Аяз ата мен Ақшақар үлестірді. Еңбек, Өтенай, Заречный, Үйттас, Қызылтас, Еркін ауылдарының балаларын қуанттық. Бұл негізі біздің қоғамдық келісім орталығының жасап отырған шарасы бірінші рет емес. Өзіміздің қолымыздан келгенше жақсылықты жасап, әр үйге, әр семьяға жақсылық алып келдік деп ойлаймын. Талдықорғандық автоеріктілер мүгедек жандардың 3 жылда 3,5 миллион теңгесін үнемдепті. Олар мүмкіндігі шектеулі азаматтарды өз көліктерімен барар жерлеріне тегін жеткізіп отырған. Аталған еріктілер тобы 2017 жылы құрылды. Бүгінгі күнге дейін 7000-нан астам тапсырыс қабылдапты. Осы орайда бірқатар автоерікті марапатталды. Белсенділерге Асар қоғамдық бірлестігі сый сияпат жасады. Шара аясында Асар қоғамдық бірлестігінің жетекшісі Елдос Баялышбаев жақсылықты жасаушыларға алғыс білдірді. Еңбектеріне табыс тіледі. Айта кетейік, жалпы Талдықорған қаласында 200 автоерікті бар. Олар өз қалауларымен көмекке мұқтаж жандарға әр уақытта қол ұшын созып келеді. Бізде ешқандай қаржыландыру жоқ. Өзіміз осындай марапаттардың бәрін өзіміз ұйымдастырамыз, бірақ бізде екі диспетчер жұмыс істейді. Осында отыратын қыз Қалдай Гүлжан деген. Біздер центр занятости арқылы жұмыстамыз осы жерде. Группамыз бар WhatsApp желісінде автоеріктілердің. Сол жерде біз күнделікті заявкамызды тастап отырамыз, бізге түскен заявкалерді. И сол жерден автоеріктілер өздерінің уақытына ыңғайы келген кезде солай заявканы алып отырады. Жыл басынан бері өңірде 1362 өрт тіркелген. Көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 6% төмен. Ал қала аумағындағы өрт шығу дерегі 17% азайған. Алайда тілсіз жаудан 31 адам қайтыс болыпты.
Осындай қайғылы оқиғалардың алдын алу үшін мамандар жеке тұрғын үй секторларында түсіндірме жұмыстарын жүргізіп тұрады. Төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері пиротехникалық заттарды қолданғанда да сақ болуға шақырады. Себебі лицензиясы жоқ, яғни тексерістен өтпеген пиротехникалық зат сатушылар қатары азаймай отыр. Сонымен қатар мамандар от шашуды іске қосарда алаң тегіс болуы керек, оның үстінде ағаштар, электр желілері және басқа да кедергілер болмауы тиіс дейді. Тұрғын үйлерден кемінде 50 метр қашықтықта болу керектігін де естен шығармаған жөн дейді. Мереке қарсаңында біздің төтенше департаментінің жеке құрамы күшейтілген жағдайға ауысты. Мына арнайы техника және жеке құрам тәулік бойы әр түрлі төтенше жағдайларды жоюға шұғыл түрде шығуға дайын. Қапшағай қаласындағы тұрғын үйлерде жыл басынан бері 30 өрт оқиғасы тіркелген. Барлығы пеш жағу маусымы кезінде орын алған. Адам шығыны да бар, осыны ескерген жергілікті төтеншеліктер алдын алу шараларын өткізді. Төтенше жағдай қызметкерлері жұмыс күнін жеке тұрғын үй секторларын аралаумен бастады. Әр шаңырақтағы пештер мен мұржаларды қарады. Қабырғаларда тартылған электр сымдарын тексерді. Талап ережеге сай келмейтіндеріне олқылықты оңалтуға ескерту берді. Горючие вещества, веники, дрова, все вблизи печи. Печи это держать нельзя. Также чистить дымоход не реже 2 раза за сезон. Төтеншіліктер көбіне халықтың әлеуметтік осал топтарының шаңырақтарын аралады. Көмек көрсетіп, пеш моржаларының жарықтарын бітесті. Күлмен ұстан арылтты. 141 отбасының баспанасына өрт датчиктерін орнатты. Бұл бастама алдағы уақытта да жалғаспақ. Биыл Қапшағай қаласында 30 өрт оқиғасы болды. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 5 терекке көп. Біз қала тұрғындарына жиі ескерту жұмыстарын жүргіземіз. Өрттің алдын алу ережелері жазылған жадынама таратамыз. Бізге улы газ датчиктері көбірек қажет. Осы тұрғыда аудан басшыларымен келіссөз жүргізудеміз. Қапшағай қаласында барлығы 8000-нан астам үй бар. Қазіргі таңда төтенше жағдай қызметкерлері оның тең жартысын аралап шыққан. Сала мамандары профилактикалық рейдтер апта сайын өткізіліп тұратынын айтады. Медет Жұмабай, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Қыста қауіп қардан, сондықтан төтенше жағдайлар департаменті қары қалың Еңбекшіқазақ ауданында тексеріс жүргізді. Жалпы өңірде мұндай аймақ аз емес, саны 17, бірі есіктегі орман алқабы. Қазір пандемияға байланысты туристер аз, дегенмен тұмса табиғатты тамашалауға келетіндер мүлдем жоқ емес. Алайда мамандар демалысқа келер алдында төтенше жағдайлар қызметі мен Қазгидрометтің хабарламаларын ескеруі қажет дейді. Егер қар көшкіні жүріп жатқанын келушілер байқаса, бірден 101 немесе 112 нөмірлеріне шұғыл хабарласу қажет. Жалпы Алматы облысында қар көшкіні қаупі жоғары 5 аймақ бар. Олар Еңбекшіқазақ, Талғар, Қарасай, Жетісу Алатауының солтүстік жотасы бойындағы Сарқан және Ескелді ауданындағы Тау жотасы. Мамандардың мәліметінше жыл басынан бері қар көшкіні сирек жүрген. Негізінен енді алдын алу шаралары бойынша жергілікті төтенше жағдайлар департаментінің өкілдерімен қауіпті аймақтарда орналасқан үйлерге, шаруашылық жерлеріне ескерту хабарламаларын таратамыз. Біздің мына қызмет көрсету аумағымыз бойынша 48 қар көшкініне қауіпті ошақ бар. Ол негізінен осы Алматы облысының Талғар ауданы мен Еңбекшіқазақ ауданында. Шартарапқа шолу жасасақ, Калифорния штатында орман өрті қайта өршіді. Бұған аймақтағы ауа райы себеп. Ал Таиландта аквариумда еркін жүзген аяз ата қапқа толы тамақты балықтарға үлестіріп жүр. Калифорнияда орман өрті қайта өршіді. Тілсіз жау аймақ тұрғындарына қауіп төндіруде. Құтқарушылар 7000-нан астам адамды эвакуацияланды. Мамандар қызыл жалынды ауыздықтау үшін Санта Ана қаласындағы қатты жел кедергі болып тұрғанын айтады. Әзірге өрттің шығу себебі анықталған жоқ. Ақпарат көздеріне сүйенсек, жыл басынан бері орман өрті 33 адамның өмірін қиған. Тағы 1 миллионнан астам жер телімі жарамсыз күйге айналып, 10000 тұрғын үй күлге айналған. Ал Қытайда осал топтарға екпе жасалып жатыр. Бұл мұздатылған өнімдермен жұмыс істейтін қызметкерлер. Денсаулық сақтау саласы, кеден қызметінің мамандары мен базарлар мен қоғамдық көлікте істейтін адамдар. Жалпы қытайлық жаңа жылға дейін 50 миллион адамға екпе жасау көздеп отыр. Ай күнтізбесі бойынша мереке ақпанның 12-сіне басталады. Қазір елде бірнеше вакцина клиникалық сынақтың соңғы сатысынан өтіп жатыр.
Таиланд астанасы Бангкокта сүңгір аяз ата пайда болды. Сауда орталығындағы аквариумда еркін жүзген мереке кейіпкері қапқа толы тамақты балықтарға үлестіріп жүр. Әдемі көрініске куә болған балалар мен ересектер сурет пен видеоға түсіріп мәз. Ұйымдастырушылар бұл шоу әлі 3-4 күнге созылатынын айтады. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Елдана Серікбайқызы, жетісу телеарнасы. Коронавирус бойынша елдегі ахуал. Бір тәулікте 753 адамнан тәж вирусы шықты. Оның 110-ы Алматы қаласында анықталып отыр. Қауіпті дерт мұнан өзге солтүстік Қазақстан, Атырау, Қостанай облысында көп тіркелген. Жалпы республика бойынша коронавирус инфекциясынан 23 мыңға жоқ науқас ем қабылдауда. 4773 стационарда, 18200 амбулаториялық жағдайда. Жалпы елдегі эпидахуал көңіл көншітпейді. 251 адамның жағдайы ауыр. 40 науқас өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Облыста ірі көлемдегі есірткі тәркіленді. Талғар ауданында 43 жастағы азаматтың үйінен 5 келіден астам гашиш табылды. Мұны облыстық есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлері анықтаған. Тінту кезінде тәртіп сақшылары күдікті үйінен 4 пластикалық шөлмек пен сарайдағы газ плитасынан спецификалық иісті жасыл түсті зат бар 2 пакетті тауып тәркілеген. Қазір аталған дерекке қатысты іс қозғалды. Күдіктіге сотқа дейінгі тергеу кезеңінде күзетпен ұстау түріндегі бұлтартпау шарасы санкцияланды. Тапа-тал түсте егде жастағы әйелді тонаған азамат ұсталды. Оқиға Талдықорғанда жастар шағын ауданында тіркелген. 66 жастағы тұрғын көшеде кетіп бара жатқан жерінен күдікті сөмкесін жұлып әкеткен. Бұл жағдай шаһардағы бейне бақылау камерасына түсіпті. Шағымданушының айтуынша сөмкесінде 85 мың теңгеден астам ақша, банк карточкасы, жеке куәлігі мен зейнетақы куәлігі болған. Тәртіп сақшылары жедел іздестіру барысында күдіктінің тұрған жерін анықтап, оны орталық саябақ аумағынан құрықтаған. Тергеу барысында 19 жастағы тұрғын жұмыссыз екен анықталды. Ол ақшаны алып, сөмкені қылмыс орнына жақын жерге лақтырып жібергенін көрсетті. Қарақшылықты дәлелдейтін деректерге байланысты, ол ақшаны өзінің жеке қажеттіліктеріне жұмсағанын айтты. Қылмысын мойындады. Қазір ол уақытша қамау изоляторына алынды. Ағаш сандық, ағаш ат, эстетикаға бай, сырлы да сұлу фото суреттер. Мұның бәрі жетісулық Жеңіс Ысқабайдың өз қолынан шыққан туындылар. Танымал фотограф, суретші әрі сәулетші, сондая қол өнер шебері. Қарасай аудандағы апорт сауда кешенінде 10 күндік көрмесін өткізіп жатыр. Қазақ әлмейсақтан жылқы мінез текті қалық, киелі түлікке деген құрметі мен ат құмарлығы да сол бір тылсым жақындықтан болса керек. Жетісудың 8 қырлы перзенті Жеңіс Ысқабайдың мына фотолар сессиясы жылқы туралы. Қарны тойған қамсыз құлынмен төліне мейірлене мекіренген бозбие, ар жағында түзде жүріп оларға қорған болар үйір басы. Суретшіге ең керегі қырағылық, жалт еткен қайталанбас қысқа ғана бір сәттен қапы қалмауы ләзім. Ең бір тәтті, ең құнды жерлер бар. Сол әр затты уақытында түсіріп алу. Және бұл суретте көрдіңіз ба? Бұл жалпы көркем өнерде мынау үйлесім деген бар. Кішкентай бір гүл өсіп тұрса да, соны үйлесімділікті пайдалана отырып, сенің көзқарасың арқылы халыққа жетімді және халыққа түсінікті етіп жеткізу біздің нақты мақсатымыз. Жеңіс Ысқабай кәнігі фотограф, оның лентасына жиі ілігетіні жануарлар әлемі табиғат келбеті, болмыс бітімі сан алуан адамдар портреті, және бір салмақты тақырыбы спорт. Жинап айтқанда қайнаған тіршілік пен нәзік сұлулық оның туындыларынан үнемі үйлесім тауып отырады. Талғамы биік таспагердің бір туар туындыларын бағалап, қызығушылық танытатындар да аз емес. Есесіне еліне талай-талай көрмелер ұсынған. Өзімен жеке 3-4 фото көрмем өтті жеке. Мысалы Алматыда өтті, Талдықорғанда өтті. Және Нью-Йорк қаласында да біздің менің суреттерім жарияланды. Үлкен фото көрмеді, кәдімгі мемлекеттік дәрежеде. Сондықтан біз барды көрсетуге тырысуымыз керек. Атасы жылқышы болған дизайнер жылдан аса уақыттан бері қайың ағашынан мынадай құлын жасады. Көздегені бабалары ат жалында өскен батыр елдің бүгінгі ұрпағына ұлттық тәрбие сіңірмек. Апорттағы көрмеге қойылған жорға тайларына кезекпен мініп түсіп, қызығушылық танытып жатқан жеткіншектер аз емес. Қалалы жерде тұрғаннан кейін атқа мінудің мүмкіндігі жоқ. Жақсы нәрсе екен. Атқа мініп, балдардың денесі қимылдап, көңілдері көтеріліп. Мәз боқ болды.
Жең сағамыздың қолынан шыққан бұл ағашаттар балаға да ересек адамдарға да қолайлы. Ал мына жеткіншектер өздеріңіз көріп отырғандай жорға атайға мініп, тынымсыз шапса, ал мына біз сияқты ересек адамдар мына жорға дөнінге мініп, бұлай ары-бері толғануға болады. Мұнда жамбас, сегіз көз, бел омыртқаларын жақсылап жаттықтыруға өте пайдалы. Мына куа-куа деп аталатын доғал ойыншық балаларға икем қалыптастыру, аяқ жамбас бұлшықеттерін жаттықтыру, шалқалап жатып бел жазуға тағы сол сияқты сан алуан жаттығулар жасап, әрі ойнауға қолайлы. Бүгінде планшет пен телефонға телмірген жас буынның беталысы өнер иесін алаңдатады. Шығыс көршіден келетін арзан қолды ойыншықтарда бүлдіршіндер саулығына залал келтіретіні анық. Ал таза қайың ағашынан жасалған жорға тайлары әрі сапалы ойыншық, әрі жаттығу және тәрбие құралы. Баланы мынау гаджеттерден бір 5 минутқа алаңдату, өйткені күніге бойына берілген ол күшті дұрыс жұмсау керек, қан айналымы болу керек. Сонда бала былай айтқанда алғыр болады. Ол кітабын оқыса да, не болса да, өйткені ұйқыға батып кете бермейді, мүлгіп отырмайды. Жай ғана кішкене жаттыққан адам кітабын да оқиды, сабағына да, былай айтқанда шымыр өскен бала нені болса да алып кетеді. Және денесін жіптікте етіп, яғни әр адам мендей бола алады. Менде көрдіңіз бір май жоқ. Күнде жорға тайға мінем. Арман бар ма? Иә, мына жорға тайға шынымен мініп осылай шауып қарасаңыздар, мынаны мініп үстінде отырған адам сезінеді. Шынымен де бүкіл денеңіз қозғалысқа кеп, өзіңізді бір ат үстінде отырғандай шын мәнінде сезінеді екенсіз. Көрмедегі үлкен ағаш аттың құны 100 мың, жорға тайдың құны 27 мың теңге. Ал қыз жасауы үшін дайындалған оюлы ағаш сандықтың да көркі көз тартады. Сұраныс күн санап артып келеді дейді бармағы қайқы жігіт ағасы. Жеңіс Қабай Қазақстан журналистер фотографтар одағының мүшесі. Бүгінде фотосуреттер мен ұлттық нақыштағы қолөнер бұйымдарын қолдан келгенше әлеуметтік желі арқылы насихаттап келеді. Бүгін міндетті түрде сен бір жаққа бар көрме қою керек емес. Бүгін тек мынау интернет арқылы әлеуметтік желіге жарияласаң, оны бүкіл әлем көріп отырады және бағасын беріп, сол арқылы сұрап отырады. Мынау қай жер, Қазақстанның қай жері деп таңырқап отырады. Қымбатты уақытының әр минутын өз кәсібіне арнаған жанкешті шебердің алда ұлттық бағыттағы ойыншықтар шығаратын зауыт ашсам деген жоспары бар. Жалғыздың үні шықпас, тек айналадан қаржылай қолдау тапса, ойдағысы орындаларына сенімді. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жомартұлы, Жетісу арнасы. Талдықорғанда қоғамдық мұз айдыны пайдалануға берілді. Аумағы 600 шаршы метр. Сырғанақ алаңы қалалық су бассейнінің үстіне салынған. Қысқы тазауада коньки теуіп көңіл көтерем дегендер үшін қызмет тегін. Мұз сапасы жақсы, сондықтан тұрғындар мұнда таңертеңнен кешке дейін алаңсыз серуендеуіне болады дейді жауапты мекеме басшылары. Жақын күндері мұз айдыны жанынан дүңгіршектер ашылып, демалушылар ыстық шай, кофе және ыстық тамақпен қамтамасыз етілмек. Мамандардың айтуынша, шорт-трек, конькимен жүгіру сияқты қысқы спорт түрін дамытуға да тамаша мүмкіндік туып отыр. Егер конькилеріңіз бар болған жағдайда, конькилеріңізді алып кеп, тегін осы жерде ойын сауық өткізуге болады. Егер коньки жоқ, біздің ұл-қыздарымыз, мына қаланың азаматы мен азаматшалары болып жатқан жағдайда біз мынерге предприниматель шақырдық. Ол конькилер бар. Сол конькилерді бір сағаты 100 теңге. Егер 100 бір сағатта енді 100 теңге төлеп, осы жерде ойын сауық өткізуге болады. Талғар ауданындағы Алатау стадионында биатлоннан Қазақстан кубогы үшін жарыс өтіп жатыр. Оған 100-ге жуық спортшы қатысып, өзара мықтыларды сарапқа салуда. Бұл шара атлеттер үшін аса маңызды. Өйткені жеңімпаз атанғандар ел құрамасына алынады. Артынша халықаралық турнирлерде шеберлігін сынауға мүмкіндік алады. Қазақстан кубогына еліміздің үздіктеген биатлоншылары жиналды. Олар олимпиада бағдарламасына енген барлық қашықтық бойынша күш қарымын сынап жатыр. Мамандардың айтуынша, спортшылар жарысқа жақсы дайындалған, әрқайсының шеберлік деңгейі өскен. Перспективные спортсмены, которые осы жарыста біз жоғары дайындық деңгейін көрсеткен спортшыларды іріктеп алып, келер жылы өтетін әлем кубогіне дайындаймыз. Сонымен қатар, құрлықаралық жарыстарға қатысып, тәжірибесін арттырмақпыз. Қазақстан кубогы үлкен бәсекелестікпен өтіп жатыр.
Жарысқа еліміздің әр аймағынан 10-дан аса команда келіп қатысып жатыр. Ұжымдық есепте басшылығы үшін негізгі тартыс Ақмола, солтүстік және шығыс қазақстандық биатлоншылар арасында өтеді деп күтілуде. Сайыс барысында Жетісу өңірінің өрендері де бұл тізімге еніп бәсекелестікті күшейтіп отыр. Жерлестеріміз аралас эстафета додасында қола жүлдеге қол жеткізді. От нашей области. Жарыс Алматы облысының ерлер құрамасын Асет Дүйсенов, Ержанат Қуандық, Иван Ручев және Вячеслав Васильев жасақтап отыр. Надежда Пивоварова, Милана Генева, Яна Чупек, Валерия Мироноваалар болса, әйелдер арасында үздіктерін анықтайды. Олардың барлығы Қазақстан біріншілігінің жеңімпаздарымен жүлдегерлері. Барлығына үміт артамыз, сенімді ақтайды деп отырмыз. Өйткені жақсы дайындықтан өтті. Алматы облысындағы алдыңғы қатарлы спортшылардың бірі Асет Дүйсенов. Былтыр дүниежүзілік универсиада ойындарында шаңғышылар бәсекесінде күміс жүлдегер атанған. Биыл биатлонға ауысыпты. 10 шақырымға созылған спринт бәсекесінде екінші болып жарысқа түсті. Шаңғымен жүгіруде алдына жан салмады, алайда мылтық атуда сүрінді. Атқан 10 оғының 4-еуі ғана нысанаға дәл тиген. Дегенмен мамандар оның көрсеткішін жақсыға бағалап отыр. Өйткені бұл Әсеттің бірінші жарысы және мылтық ұстағанына 2 ай ғана уақыт болған. Кеше эстафетада біз үшінші болдық. Жақсы атқан айтуға қиын болды. Үшінші келуге тырыстық. Бүгін 6 промахпен жүгірдім, 5-ші болып. Сол атуды жөндеу керек. Тренерлермен бірге сөйлесіп, келесі жарысқа дайындаламыз. Жарыс қысқы спорт түрлеріне арналып, әлемдік стандартқа сай салынған Алатау стадионында өтіп жатыр. Мылтық асынған шаңғысылар бәсекесін тамашалауға Елена Хрусталева да арнайы келіпті. Ванкувер олимпиадасының күміс жүлдегері ізбасарларының аяқ алысын қарап, көңілі толатындығын айтады. Өзі де осы спорт алаңында 2011 жылы өткен Азияда ойындарында жеңімпаз атанған еді. У нас в команде происходит... Қазіргі күні командада ересек спортшыларды жастар алмастырып жатыр. Олардың алаңсыз дайындалуына барлық жағдай жасалған. Әлемдік турнирлерге қатысуға да жол ашылды. Еш кедергі жоқ. Тек еңбектеніп жеңіске жетуге талпынуға жет. Сонда ғана нәтиже болады. Бұл жарыстан болашағынан зор үміт күттіретін жастарды байқадым. Ол мені қуантты. Жақын күндері жақсы жетістігімен жанкүйерлерінде қуантады деп ойлаймын. Спринт бәсекесінде шығыс және солтүстік Қазақстан облысының спортшылары жүлдегерлер тізімінен көрінді. Қыздар арасында жетісулықтар қола медальға қол жеткізді. Ел біріншілігі апта соңына дейін жалғасады. Жерлестеріміз командалық есепте үздік үштіктен көрінуді жоспарлап отыр. Жарқын Нұрланұлы, Ғабит Қабдырахманов, Жетісу телеарнасы, Талғар ауданынан. Қымбатты көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Амандықпен жүздескенше.